Ендігі кезек бұл өнер айдарында мәдениет жаңалықтарымен әріптесім Назерке Тоғжан таныстыратын болады. Назерке, қайырлы таң. Бүгін халықаралық театр күні екен. Я бүгін театр қайраткерлерінің кәсіби мерекесі айтулы күні 1962 жылдан бері дүние жүзінде тойланады. Енді осы ретте театр туралы мындай қызық деректерге құлақ түріңіз. Әлемде билет алу жүйесі ерекше театр бар. Ол ақштың Вирджиния штатында бартер театрына кіру билетін ақшаға емес тамаққа айырбастайды екен. Енді ежелгі уақытта сонымен қатар Сицилияда бір жылға созылған спектакльдер сахналанған. Спектакльдің жалғасын көру үшін көрермендер күнде кешке таман театрға жиналатын болған екен. Енді естімеген елде көп деген осы, өзге де айтар ақпараттарым бар. Рұқсат болса? Мархабат. Бүгін халықаралық театр күні. Айтулы дата дүние жүзінде 1962 жылдан бері тойланады. Сахна саңлақтарының кәсіби мерекесі күллі театр сүйері қауымға ортақ. Сұлудың көз жасындай мөлдір өнердің тұнығын лайламай, көптің көңілінен шығып жүрген ұжымдар біздің елде де аз емес. Солардың бірі Астанадағы Жастар театры. Жастар театры Астана әкімдігінің қолдауымен 2007 жылы құрылды. Содан бері мұнда талай талантты жас қарымын шыңдады. Үлкен сахнаның киесін сезіп, бекзада өнерге алғашқы қадамын жасады. Солардың бірі Әділ Ахметов. Қабілетімен қалың жұртшылықты баураған жас актер жұлдызын жаққан орта осы шаңырақ деп санайды. Салғат Сауда Петручи, Аблайханда Аблайхан, одан бері енді көпті қиянат деген соңғы шыққан спектакльдеріміз бар. Қазір өзіміздің көрерменіміз бар жастар театрының. Қай қалаға барсақ та қуана қарсы алады. 2007-2008 жылдары тіпті сахнада 20 актер 15 көрерменге спектакль ойнайтын кездерді көзіміз көрді, оған куә болды. Қазір енді ол кезбен салыстырғанда жермен көктей. Әділ секілді 60-қа жуық жігіт патша көңіл көрерменге қалтқысыз қызмет етуге әркез әзір. Ал қойылымның сәтті шығуын белгілі режиссер Нұрғанат Жақыппай ұдайы өз назарында ұстайды. Өнерге ғашық жастарды қанатының астына алып, бар тәлімін аямаған тұлға театрдың алдыңғы қатардан көрінуіне көп еңбек сіңірді. Ұжымның 16 жылдың ішінде халықаралық 16 байқаудың бас жүлдесін жеңіп алуы осы сөзімізге дәлел. Алға Шыңғысқан спектаклімен шымылдығы түрілген мәдениет ордасында 60-қа жуық қойылым қойылды. Әлі де қалың жұртшылыққа тарту аз емес. Жібек спектаклімен Кореяға бардық. Біздің актерлар өздері билейді, өздері ән айтады, өздері акробатика жасайды, өздері ойнайды, ән айтады. Бес аспап. Мыналар робот па деп таңғалған. Бұйырса, Қырғызстанның халық жазушысы Қайрат Иманалиев бізге Шоқан шығармасын жазып отыр. Осы жақында аяқталу керек. Бұйырса Нұрғанат ағай өзі режиссер болып, сол Шоқан спектаклін шығарамыз. Театрдың өнер өлкесін мойындатуына республиканың түкпір-түкпірін аралап, гастрольдік сапар жасау үлкен серпін береді. Сондықтан сәуір айында әртістер Өзбекстан еліне аттанады. Алатопла ағайын ұжымның ең үздік деген 4 қойылымын тамашалауға мүмкіндік алады. Ал жазға салым шығармашылық топ Түркиядағы өнер фестивалінде бақ сынайды. Назерке Тоғжан, Ербол Дайыров, 24 кезе. Я театр көбейсе, түрме азаяр еді. Шерхан Мұртазаның өсі сөзінен ақ бұл өнердің маңызын аңғаруға болады. Кейінгі жылдары біздің елде мәдени орындардың қатары артып келеді. Министрліктің есебінше театрлар саны 67-ге жеткен. Оның 57-сі мемлекет қарауында, 11-і республикалық мәртебеге ие болса, қалғаны өңірлерде ашылған. Былтыр 2000-нан аса спектакль қойылды десек, соның 66-сы тың туынды. Ал театрға барғандар саны 1 миллион адамға жуықтаған. Былтыр театр ұжымдары 27 халықаралық жарысқа қатысып, олжалы оралды.